12 жасқа толған балаларға арналған. Армардақ тағайын, бүгін біз облыстық стоматология орталығына келіп тұрмыз. Бүгінгі бағдарлама балалар арасындағы тіс ауруларына арналмақ. Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгінгі бағдарламада балалар арасындағы тіс ауруы жөнінде айтқымыз келеді. Енді алғашқы сұрақ, жалпы баланың тісінің шығу процесінен бастайықшы. Баланың тісі анасының құрсағында жатқанда, қызыл егін ішінде, зачаттық ретінде дамып бастайды. Содан кейін бала туылғаннан кейін 6-7 айлығында, орта есеппен алғанда, алдыңғы тістері шығады. Сөйтіп 30 айға дейін баланың барлық тістері, сүт тістері шығып бітеді. Сүт тістерінің саны 20 болады. 20 тісі шығып болады. Ал бұл тістер, енді қазіргі таңда балаларды айтып жатады, мысалы, бүлінген жағдайда алып тастау, жұлдырып тастау керек болады. Ал қазіргі таңда жұлуға болмайды деп жатады. Болмайды. Болмайды. Өйткені баланың, бала толғанда жағы кішкентай болады ғой. Бала өскен сайын, жасқа жас қосқан сайын жағы да өседі, сүйегі де өседі дегенде бойы да өседі. Сондықтан егер біз ерте жұлдырып тастасақ, сол жердегі жағы дұрыс өспей қалады. Тістері, тұрақты тістер шыққан кезде қисық шығуы мүмкін. Қазір көп кездесетін жағдай. Балаларда. Бұрын кішкентай балалардың тісіне ертерек құрт тісті деп айтып жатамыз ғой, ондай кезде емдеуге келмейді деп жұлдырып тастайды, ал қазір жұлуға болмайды, ол әлі ерте, тісі шығып болмайды дегенде. Жалпы тістер дейтін әр түрлі функционалды қызмет атқарады. Алдыңғы тістер тістеуге қатысады, тамақты тістейді. Ал шайнайтын тістер ата айтып тұрғандай шайнау процесіне қатысады. Яғни аузына түскен тамақты шайнап барып асқазанға түсу керек. Ұнтақталынып тамақта. Егер тамақ дұрыс ұнтақталынбаса, асқазан құриды. Тағысын тағы ішек, асқазан ішек жолдар құрып бастайды. Сондықтан баланың тісін ерте жұлмаған сауап. Ал енді тіс аурулары жайлы айтып отырсыз қой. Жүріңіз, сізге көрсетейін. Жалпы тіс дейтін ағзаның айнасы десек те болады. Өйткені бізге көрінетін тіс болып тұр ғой. Тіс дейтін ағзаның бір бөлшегі. Сондықтан тістің ақауларына мұқият болған абзал. Тіс ақаулары тіс жегіден басталады, тіс кариесінен. Тіс кариесі кезінде эмаль, тістің ең қатты бөлшегі эмаль жұмсарып, сол жұмсарып бұзылады. Сол эмаль бұзылғаннан кейін, егер емдетпесе, дәрігерге апармаса баланы, ол ары қарай тістің ұлпасына өтіп, пульпит дейтін ауруға алып келуі мүмкін. Міне, мына жерде көрінгендей, мысалы, кіреуке эмаль. Эмальдан кейін мына ұлпа зақымданса, ол тіс ауырады. Көбінесе осы асқынулар кезінде балаларды көбінесе алып келеді, өйткені тіс ауырып, өзі белгі береді. Сөйтіп, жаңағы айтқан ішегі емес, жаңағы жайылып. Жайылып кете береді, емдетпесе, егер баланы. Одан кейін оны емдетпесе, ол тістің жан жағындағы жұмсақ тіндерді периодонтты, яғни периодонтты зақымдайды. Міне, мына төменге түсіп, мына жан жағындағы жұмсақ тіндерді зақымдап, асқынулар болуы мүмкін. Ондай жағдайда міндетті түрде жұлмайды? Міндетті түрде де жұлмайды оны. Ол 50-50 болады. Емге келетіні болады, емге келмейтіні болады. Егер асқынып кеткен түрі болса, онда жұлдыруға тура келеді. Жалпы ауыз қуысында бізде әр адамда 700-ден астам микробтар болады. Ол микробтардың бізге зияны бар, зиян емесі бізге көмектесетін пайдалар да бар. Пайдалар басым. Біздің ауыз тамақ қорытуға көмектеседі, тағысын тағы процестерге қатысады ағзаны. Сондықтан ауыз қуысының гигиенасына келген кезде біз өте мұқият болу керекпіз.
жанагы баланын сүт тиштери эң баштапкы тысы чыгып бастаганда 6-7 айлыгында дедик го. Сонда биз колумузга байлап алып, дакени да, дакени сүтүп, суу менен сүртүп турсак да болот. Сол суудан кийин барлык тиштери сүт тиштери чыгып болгондон кийин өз жаш айырмачылыгына байланыштуу тис пасталар менен колдонабыз. Сол гигиена өте дұрыс. Яғни кішкентай күнінде мына щетканы пайдалана алмасаңыз, жаңағыдай қолды. Жоқ, ол енді жақында шыққан баланың тісін щеткамен жуамайсыз ғой сіз. Өзі еметін бала, иә? Иә, оның жасы жеткесін барып жуам деген кезде болып жатады. 3 жастан бастап, иә, 3 жастан бастап щеткамен, пастамен жуып бастайды. Күніне 2 рет жуады, таңертең және ұйықтар кезде міндетті түрде жуылу керек. Сол содан кейін аузын шайып тұрса да болады. Бізде неше түрлі нарықта шаятын заттар бар. Ол тым болмаса үйде өздері тұз салып, кішкентай ғана сөйтіп шайып тұрса да болады. Ол өйткені микробтар бізде тек неде ғана емес, тістерде ғана емес, тілде болады. Басқа да мына ұрт жақтарда көп, бүкіл ауыз қуысында кездеседі ол микробтар. Сондықтан оның барлығы тістің құртылуына алып келмесін десеңіз, міндетті түрде тазалап отырмайсыз. Жалпы осы тіс кариесіне алып келетін бірде бір микроб ол стрептококк микроб болып табылады. Ол стрептококк микробы жаңағы кіреуке эмаль дейміз ғой, сол тінді жұмсартып жібереді. Жұмсартып жіберген әсерінен балаларда тәтті көп жейді, қышқыл жеген кезде тісі құртылады. Иә, біз кішкентай балаларда көп қазіргі таңда міне нағыз көп кездесіп жататын осы тістің бірден қарайып бастауы немесе сары бір дақтардың пайда болуы, бұл яғни эмаль, жаңағы кіреуке, иә, қазақшасы эмальдің құртылуынан болады дейсіз. Эмаль дейтін негізі біздің ағзамыздағы ең қатты тін болып саналады. Ең қатты тін. Ең қатты тін сол жаңағы ауыз қуысындағы микробтардың әсерінен еріп кетіп отырады. Енді жууды қалай, бала, енді біз өзіміз қалай жуу керек екенін білеміз, иә, үлкен кісілерді. Баланың тісіне біз өзіміз көмектесеміз ғой, сондықтан қалай жуу керек, соны бір айтып өтсеңіз, көрсетіп. Баланың тісі кем дегенде 3 минут жуылу керек. Уақытты прям белгілеп тұрып, сол неге үйренгені дұрыс баланың да. Бірінші аузымызды жақсылап шайып аламыз жылы сумен. Содан кейін мына бүкіл барлық тістерді мына жоғарыдан төмен, жоғарғы жақтар тістерді сыпыру қимылымен әр тістің бүйтіп есеп шығамыз, жуып шығамыз. Төменгі тістерді, яғни керісінше төменнен жоғары болады. Иә. Бұл мына жерде екі тістің арасында қалып қалатын тамақ қалдықтары болсын, соларды шығаруға өте керемет әдіс. Содан кейін ішкі жағынан да дәл сондай әр тісті сөйтіп шығамыз. Содан кейін мына шайнайтын тістерді бүйтіп дөңгеленген немен жуып шығамыз. Сол сөйтіп соны жуып боламын дегенше 3 минутта өтеді. Иә, әр тісті мұқият қадағалап жуып шығу. Қазір енді жаңа өзіңіз айта кеттіңіз, неше түрлі нарықта тіс шаятын нәрселер бар деп. Енді осы тіс шықпайтын таяқша, иә, зубочистка деп жатамыз. Оны кішкентай балаларға, енді үлкен адамдар қолданып жататын нәрсе ғой бұл. Кішкентай балаларға қолдану қаншалықты дұрыс? Жалпы тіс шығуды мен үлкендерге де тіс дәрігерлері құптамайды. Тіс шығу ол тістің араларын ашып жібереді. Ол өте дөрекі қимыл болып саналады, өйткені тістердің араларын ашып жібереді, зақымдайды, қызыл екті зақымдайды. Оның орнына мен үлкендерге де кішкентай балаларға да тіс жіптері болады. Ол енді қазір айтсам реклама болып кетер, бәрі біледі тіс жіптері. Соны қолданған дұрыс. Тамақ жеп болғаннан кейін міндетті түрде тістердің араларын тазартып. Содан кейін барып тіс пасталарын пайдалану керек қой. Яғни этаптар бойынша. Тіс жіптерін әр тамақ жегеннен кейін қолдану керек.
Ал тіс жуу паста мен щеткамызды таңертен және кешкісін ұйықтардың алдында қолдансақ әбден жетеді. Ал біздің Гүлжанат Қайратқызы кезекті науқасты қарап жатыр, толығырақ өзі айтып берсін. Бізде Аянат деген пациент жасы 11-де, тұрақты 3-те 6-шы тісінің ауырсынуымен келіп тұр. Бұл жерде бізде пульпит диагнозы, яғни тіс опасының қабынуы болып табылады. Бұл дегеніміз тіске кариес, яғни тіс шегісі түскеннен кейін емдемеу салдарынан тіс опасының қабынуы болып табылады. Алдымен науқастың тісін жансыздандыру арқылы тіс жегісін тазаладық, сонымен қатар жұмсарған дентиндерден тазалатып, былайша айтқанда нервті алдық, яғни түбір өзектеріндегі тіс ұлпасын алу арқылы ем жүргізіледі. Сонымен қатар түбір өзектерімен жұмыс жасадық, түбір өзектерін кеңіту арқылы тазалап, түбір өзектерін кальций құрамды дәрімен пломбалап, ажыратқыш пломба салып және тұрақты пломба салып емдейтін боламыз. Енді мендегі бір сұрақ, қазір енді сіз айтып жатырсыз, нервті алып тастадық деп. Бұл деген сөз тіс өлді деген. Иә, өлі тіс болады деген сөз. Яғни біз оған жеткізбеуіміз керек. Жеткізбеу үшін қандай кеңес айтар едіңіз? Аналарға, яғни кішкентай балалардың аналары, өйткені біз білеміз, бала кішкентай болғаннан кейін оны сіздер сияқты тіс дәрігеріне алып келіп, дәл осы креслоға жатқызу оңай емес. Тістер шыққаннан бастап, жалпы ата-аналар балаларына ауыз қуысына қарап, егер өздері жаңағы қарапайым тілде байқаған болса, әкелуге болады. Себебі қазір барлық жағдай жасалған, ешқандай қорқынышты емес, баланы алдап отырып қарауға болады. Сонымен қатар жылына екі, ең кемінде екі рет жаңағы тексеріске әкелген жөн. Яғни ол сіздің жаңағы барлық ауруларын алдын алады деген сөз. Қымбатты көрерме, олай болса біз дәрігерге кедергі жасамайық. Арайлым Қанатқызымен бірге әлі де кішкентай балаларда кездесетін қандай тіс аурулары бар екенін танысақ. Гүлзада, енді жаңағы Гүлжанат Қайратқызы айтып кетті ғой, оның емдеп жатқаны пульпит ақауы. Яғни міне тішегі ақауы бірінші ауыз қуысында тішегі болып басталады. Яғни кариес деп түсінеміз. Яғни кариес, иә, яғни кариес. Тішегі ақауынан асқынуы ол уже пульпит болып саналады. Пульпит, одан арғысы асқынып кетсе емделмесе периодонтит диагноз болады. Яғни мына жерде емдеу шаралары сияқты көрсетіліп тұр. Кариес сатысында келген тұрақты тістерді бір келгеннен егеп тазалап, ішін пломба салып жіберіп жатыр. Яғни тіс жегісі сәл үлінсе, бірден жаңағы айтқан пломбасын салуға болады, яғни нервісін асқындырып, нервісіне дейін жеткізбеу керек. Тіс ұлпасына дейін жеткізбеген абзал. Ал егер жететін болса, жаңа ғана біздің дәрігеріміз дегендей, нервісін алуға тура келеді. Сөз тіс өлі болып саналады. Иә, өлі болып саналады. Сондықтан бізде тіс дәрігерлері сіздерге ұсынады, мұқият болу керек оған. Халық, науқастар жылына екі рет тіс дәрігерінің қаралуынан өту керек. Сонда осындай тішегі бастапқы басталып келатқан кезінде тіс дәрігері байқап, емдеп тастайды. Ал енді бізде тіс саласында тішегіден бөлек тіс ақаулар кездеседі. Соның ішінде көп кездесетінін бір-екеуін айтып кетейін, қысқаша шолып кетейік. Оның біріншісі гипоплазия болып табылады. Гипоплазия ол тіс қандай да бір тіс тіндерінің толық дамымай қалуы. Ол көбінесе, жаңа айттық қой, біз ана құрсағында баланың тістері дамиды деп, екінің ішінде зачатоктар дамиды деп, сол жаңағы ана құрсағында баланың зачатоктары дамып бастаған кезде, егер ана грипп болып ауырып, тағы да бір кішігірім инфекциялар болады ғой, солармен ауыратын болса, онда баланың тісі сондай ақауға әбден шалдығуы мүмкін. Сол. Екіншісі енді оның емі жаңағы кішкене тазалап, гипоплазиямен келген кезде жан жағындағы тіндерін тазалап, пломба салу.
Бұл көп кездеседі, иә. Біз халыққа түсіндіре кетейік, иә, бұл тістің жаңа тіс жегісінен бөлек деп жатса, яғни кариес түсіп, көзге ол көрінбейді, яғни, иә, жаңа айтқан гипоплазия. Ол көрінеді. Ол көрінеді. Басында ол кариестен басталмайды, иә. Иә. Ол келесі флюороз десек болады. Флюороз Қазақстан елінде көп кездеседі. Суда фтордың құрамының көп болуынан болады көбінесе, иә. Оның да емі негізі жаңағы жан-жағындағы флюороздың жан-жағына тіндерді алып, пломбамен жауып тастау. Ол көзге қалай көрінеді, біз айта кетейікші соны. Көзге қалай білдіреді немесе ауырғаны? Білдіргені ол дейтін жаңағы тістің дентин тінін эмальді жұмсартады, дентин тінін жалпы жайлап жұмсартып жұмсартады. Яғни тіс ұлпасына жақын болады. Жақын болғаннан кейін тіс сезімтал болады. Ыстық, суық, қышқыл тамаққа, тәтті тамаққа тіс сезімтал болып келеді. Содан кейін дақтар болып тұрады. Гипоплазия ол көбінесе тістің мойын бөлшегінде, бөлігінде мынандай ойылып тұрады. Тістің мойын бөлігінде болады. Ал флюороз дейтін дақтар сияқты болып тұрады. Қымбатты көрермен, иә, дәрігеріміз айтып жатыр. Егер тісіңіз тәтті, ащы немесе ыстық суыққа сезімталдығы болатын болса, міндетті түрде дәрігерге қаралуыңыз керек, өйткені асқындырып алуыңыз мүмкін. Ал жайдан жай үйде үй жағдайында тісті емдеу, яғни ауруын басу мүмкін емес. Иә, дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда балалардың тістері сүт тіс болсын, тұрақты тіс болсын, асқындырып алып келіп жатқан ата-аналар көп. Яғни ол тістер жұлынып кетіп жатыр. Иә, өкінішке орай да. Ол дейтін енді жұлынып кеткен тіс бүкіл ағзаның бөлшегі, иә. Хабардың басында айта кеттіңіз, егер кішкентай жаңа өсіп келе жатқан баланың тісі жұлдыратын болса, бұл жақ сүйегінің өсуіне де әсер етеді. Иә. Ең бастысы осы, өйткені біздің көбіне еститініміз тісті жұлып, жаңағы айтқан уақытша тісті жұлсақ, тұрақты тістердің шығуы кішкене баяулайды деп айтып жатады, иә, жаңа кезде. Ал бүгін біздің естіп тұрғанымыз мына жақтың өсуіне үлкен әсер етеді екен. Иә. Арайлым қанатқызы, сізге көп-көп рахмет. Бүгінгі бағдарлама арқылы біз көрермендерге, оның ішінде ата-аналарға көптеген мағлұмат бердік деп ойлаймын, осы дәл тіс жөнінде. Иә, сізге де рахмет, келіп тұрыңыздар. Тағы да бір қоса кетер әңгімем бар еді. Жалпы әркімнің өзінің ақаулары, денсаулығы, жаңағы өзінің адамның жауапкершілігінде болу керек. Біз көбінесе балалар демдегеннен кейін, балалар 18-ге дейін ата-анасының жауапкершілігінде. Сондықтан құрметті ата-аналар, балаларыңызды жылына екі рет тіс дәрігеріне көрсетіп тұруларыңызды сұраймын. Тістің ақауларын асқындырып алмау үшін және де тіс жұлынып кетпеу үшін жауапкершілікті алып, балаларыңызды көрсетулеріңізді сұраймын. Рахмет. Былайша айтқан кезде, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеу керек.